Конституция күнінде жастарға тарту Шымкент қаласында студенттерге арналған қонақ үй типтегі жатақхананың ашылу салтанаты өтті. Жеті қабатты студенттер үйі мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында бой көтерген. Тақырыпты тілші тарқатады. Еліміздің үшінші мегаполисінде жылдан жылға студент жастардың саны артып келе жатқандықтан жатақхана тапшылығын шешу өзекті мәселелердің бірі. Мемлекет басшысы қасым-жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында осы мәселеге ерекше тоқтала кетіп, келесі маңызды мәселе студенттерді жатақханамен қамтамасыз ету. Бұл түйткілді шешу үшін жоғары оқу орындарымен және құрылыс компанияларымен мемлекеттік жекеменшік серіктестік орнату тәсілін барынша енгізу керек деген болатын. Осыдан екі жыл бұрын мемлекет басшысы тапсырма берген студенттерді қамтамасыз ету. Жылдан жылға демографиялық жағдай өзгеріп жатыр, балалар саны көбейіп жатыр, студенттер саны да көбейіп жатыр. Сондықтан да осы студенттерге жағдай жасап, олар жақсы оқып, білімді сапалы түрде алу үшін осындай студенттер үйі серіктестік аясында бүгінгі күні салынып жатыр. Министрлік тарапынан қаржы орталығы қолдау көрсетіп, осы жобалар асып жатыр. Студенттер үйінің іші толығымен жиһаздалған. Мұнда 2-3 және 4 адамдық 160 жатын бөлме бар. Жатақхана 500 адамға арналған. Әр бөлме санитарлық тораппен қамтылған. Студенттерге ыңғайлы болу үшін кір жуатын машиналармен жабдықталған 14 бөлме ашылған. Бұдан бөлек 14 ас дайындайтын бөлме, 2 тренажер залы, демалыс және оқу бөлмелері бар. Біздің жан жақты дамуымызға, алаңсыз білім алуымызға мүмкіндік сыйлаған оқу ордамыздың осы бір кезекті сыйлығы бізді студенттерді өте қатты қуантып отыр. Осы мемлекеттік және әріптестік негізде салынып отырған бұл студенттер үйі жастардың сабақ оқуына, демалуына және ыңғайлы етіп жасалған заманауи талаптарға сәйкес келетін әсем көркем ғимарат. Біздің бас корпус жаңағы бас оқу корпусымызға іргелес орналасқан студенттер үйі болашақта жастардың екінші үйіне, ыстық ұясына айналары сөзсіз. Бұл ғимаратты Шымкент қаласындағы Интерпресс ВК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салған. Заманауи жатақхананың құрылысы 10 айда бітірген. Белгілі кәсіпкер меценат Батырбек Көшербайдың бастамасымен іске асқан бұл жоба студенттік жатақханалардың жарқын үлгісіне айналары сөзсіз. Жатақхана 500 орындық, студенттер, магистранттар, докторанттарға арналып тұрғызылды. Барлық заманауи талаптарға сай. Әрбір бөлмеде өзінің жуынатын бөлмесі, жаңағы санузел дейміз, санитарлық тораптары бар. Әрбір студентке есептеліп асханасы, оқу бөлмелері, жаңағы тренажерный залдары қарастырылған, кино залы бар. Студенттер, магистранттар мен докторанттарға арнап салынған жатақханада лифт жұмыс істейді. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында бейне бақылау жүйесі де орнатылған. Жалпы мегаполисте 8 жоғары оқу орны бар. Бұл күнде 1000-нан астам студент әлі де жатақханаға зәру. Кенжехан Дүйсенбір, Ұлан Рүстем, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.